Бүгін бұқаралық ақпарат қызметкерлері күні. Журналистиканың алдында қандай мақсат пен миссия тұр? Масс-медиа туралы заң нені өзгертеді? Талқымыз осы. Ассалаумы ғалекім. Я қадірлі көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Алдымен студия қонақтарымен таныстырып өтейін. Ортамызда мәжіліс депутаты Максим Рожин. Сондай-ақ ортамызда Нарекбаев университетінің халықаралық журналистика мектебінің профессоры Алмас Айлауқызы. Және Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетінің профессоры Құрмет орденінің иегері Мұратбек Тоқтағазин мырза. Және Астана Ақшама газетінің шеф-редакторы Түлен Тілеубай. Хандар мен мырзалар, уақыт тауып келгендеріңізге рахмет. Енді мынау маған бұйырған дүниені аманатқа қиянат жасамай бірден таратып тастайын. Алма ханым, мынау сізге, мынау мереке, ойбай, сіміллі. Мынау, енді ағалар сіздерден гүл беріп жатыр деп айтып қойырмаңыздар, үйдегі жеңешелерге апарып берерсіздер енді. Мынау гүл сіздерге. Мұратбек аға. Ал енді бүгін мереке деп айтып жатырмыз, құрметті көрермен. Күні кеше журналистердің бір қауым азаматты жинап, Ақордада алқалы жиын өткен еді. Президент сол кезде бір жақсы пікір білдірді. Экранға беріп қойыңыздаршы, тыңдап алайық. Ең алдымен, баршаңызды бұқаралық ақпарат құралдарының қызметкерлері күнімен шын жүректен құттықтаймын. Журналист – мәртебелі мамандық. Ол ақиқат сөздің, өткір ой мен шынайы пікірдің және әділ істің жақтаушысы. Сондықтан біз медиа саласының мамандарына әрдайым зор құрметпен қараймыз. Түптеп келгенде мемлекет те, журналист те ұлт үшін қызмет етеді. Ел тағдырын шешуге атсалысады. Өйткені ұлт баспасөзі мен ұлт мүддесі қай кезде де өзектес болған. Қазір де солай. Осындай бір ойға орамды бір пікір айтылды. Сіздерге ортақ сұрақ ретінде қояйын. Осы жерде мына дүние ұлт баспасөзі мен ұлт мүддесі қай кезде де өзектес болған деді мемлекет басшысы. Жалпы ұлт мүддесі үшін жұмыс дегенді қалай түсінесіздер? Мұратбек аға, өзіңізден бастайық. Жалпы ұлт мүддесі бұл баспасөздің ең күретамыр мәселелерінің бірі. Кезінде алаш қайраткерлері осы ұлт мүддесіне қатысты түрлі бұқаралық ақпарат құралдарын ашты. Өздеріңіз жақсы білесіздер ол жөнінде. Сол арқылы ағартушылық көп тірліктер жасалды, халыққа қаншама ақпараттар жеткізілді, халықты оқу білімге ағартуға үгіттеді. Ұлтқа қызмет етудің бір көрінісі содан басталып кетті. Қазір мінекей сол дәстүр жалғасып келе жатыр. Шынында да баспасөздің негізгі міндетінің бірі бұл ұлттың көсегесін көгерту. Енді сіздердің де пікірлеріңізді білейік. Алма ханым, не айтар едіңіз? Ең алдымен айтайын дегенім, әр заманда да ақпарат сол елдің немесе сол адамның игілігіне жұмыс істеген, кейде тіпті найзаның ұшымен, қылыштың жүзімен ала алмаған дүниені сөздің құдіретімен бас идіретін тарихи сәттер өте көп. Бұны өте жақсы түсінген алаш арыстары, газет халықтың құлағы, көзі һәм тілі дейді Ахмет Байтұрсынұлы. Яғни жұмсақ күш арқылы халықтың санасын көтеру, ағартушылық, ақпаратты жеткізу, қоғамдық пікір туғызу арқылы қоғамдық сана қалыптастыру, қоғамдық сана бүкіл дүниенің басшысы болатын дәрежеге жеткізуді көздеген. Қазіргі күнде де бұл сөз өзінің күшін жойған жоқ, өйткені жаңа дәуірде қайтадан ақпараттың пәрмені, кімде ақпарат бар, сонда қару бар, кімде ақпарат бар, сонда білім бар, күш бар деген теория өзінің дәл қазір жүзеге асып жатқанын дәлелдеп тұр. Тілеміз. Жақсы айтты Алма ханымдана. Енді бұл баспасөз деген кеше президенттің өзі екпін түсіріп айтқаны, бұл ұлттық мүдденің қорғаушысы болу керек. Енді сол жаңа алаш арыстарын айтып жатырмыз. Негізі сол мына мемлекеттік кеңесшісі Ерлан Қари мырзаның бір тамаша сөзі бар. Қазақ баспасөзі ұлттық партияның рөлін атқарып отыр деген, атқарып келеді деген сөзді айтуға болады. Өйткені осы міне ұлттық мүдде қай жерде мысалы аяққа тапталады, ұлттық мүдденің қай жерде мысалы бір кемшілігі көрінеді, бірден сол қазақ баспасөзі үн қатады. Бұл енді орыс тілді баспасөзі жоққа шығарған емес, бірақ сол алаш арыстары салған сара жол, сен сол жолмен біз әрқайсымыз бір мақаламен болса да, бір сөзбен болса да күресуіміз керек ұлттық мүдде үшін. Өйткені ұлтты жаңағы ұшпаққа апаратын, ұлтты биікке шығаратын ол әр адам, ұлттың өкілі. Максим мырза, мынау кеше сөз бостандығына арқа сүйеп елімізде ештеңе өзгермейді мыс, ахуал мүшкіл деп жағдайды үнемі ушықтыра берудің де қажеті жоқ деді. Иә, кемшіліктер бар, бірақ жағдай мүшкіл, құрыдық, біттік деген сияқты дүниелер енді ойға қонымсыз. Жалпы сөз бостандығы деген ұғымды біз қалай қабылдап жатырмыз, оны қалай түсінуіміз керек? Ол жалпы не сіздің ойыңызша? Жалпы мерекелеріңізбен, рахмет. Бірінші кезекте жалпы жақсы сөздер айтылып, өте саралауға келетін тақырып.
Негізі сөз бостандығы әлем деңгейінде жалпы демократиялық мемлекеттерде бар ұғым. Оны сол демократиялық мемлекеттің бір мысалы ретінде осы сөз бостандығын айтады. Бірақ сөз бостандығын қалай кім пайдаланады деген мәселе де болып тұр ғой. Мысалға кез келген нәрсені айтуға болады. Бірақ бұл айтылған нәрсе ертең жаңағы сіз алдыңғы сұрақта ұлттық мүддеге сай қаншалықты келеді және кемейді деген сұрақ туындайды. Мысалға бізде біз білеміз және өзің де журналист болған кезде жұмыс істеген кезде біз журналистер көтерген мәселе әрдайым мемлекеттің назары түссе екен, осы мәселе шешілсе екен және біздің алдағы қойған мақсаттарымызға жету үшін осы мәселе шешілсе екен деген мақсатпен журналистер көптеген материал жасайды. Бірақ сөз бостандығы біз сол мәселені көтерген кезде және соған деген реакция қандай болған деген мәселеден мағынадан қарау керек деп ойлаймын. Ал сөз бостандығын кей кезде біз жаңа сіз айтпақшы барлығы жаман іштеңке өзгермейді деген бағытта жолдағанымыз бұл біздің ұлттық мүддемізге қаншалықты сай жұмыс істеп жатқан әрекет деп сұрақ қою керек. Меніңше сөз бостандығы өзінің ұлттық мүддеге сай қызметінде кез келген әрекетке, кез келген материалға баруға дайын журналистердің әрекеті деп бағалаймын өзім. Ал егер де біз сөз бостандығын мен не айтсам да, қалай айтсам да өзім білемін деп бағалайтын болсақ, меніңше біз үлкен алыс жолға бұндай мақсатпен бармаймыз деп есептеймін. Жалпы мынау негатив ақпараттың өте көп тасқын алып тұрған кезі ғой. Жалпы ақпарат тасқыны инфодемия дәуірі қазір. Оның ішінде жалған ақпараттың ішінде негатив ақпарат шамадан тыс мөлшерден көп болғандықтан кейде қоғамды бір өкілдерін депрессияға түсіретін дәрежеге келіп отыр. Ал бірақ кезінде бізді ұстаздарымыз Әл-Фараби атындағы ұлттық университетінің журналистикасында оқыған уақытта теңгерімділік дегенді бірінші орынға қоятын баланс дейміз қазіргі тілмен айтқанда. Тіпті бір газеттің бір жақ бөлігінде жаңағы негатив енді болады ғой, өмір болған соң өмірдің ақ жағы қара жағы сондай дүние болса, екінші жағына міндетті түрде өмірге құлшындыратын жақсы мағынадағы көңіл күйді көтеретіндей, яғни теңгерімділіктің ішіне дейін үйретті дейсіз ғой. Иә, теңгерімділік деген ол міндетті түрде деген талап болатын. Бұл бірінші қыры. Екінші қыры қазіргі кезде сөз бостандығы дегенді бір жақты түсіну дұрыс емес деп санаймын. Ол екі тағанмен ол да ішкі теңгерімді ұстай алады. Бірінші журналистік этика, яғни рас айтып тұрмын ба, авторлық құқықты біреудің таптап тұрған жоқпын ба, өтірік жалған ақпарат таратып тұрған жоқпын ба, 30 тістен шыққан сөз 30 рулы елге тарап жатқандықтан деген ішкі мәдениетті жалпы саралай алатындай жақсы мағынадағы жанашыр, қоғамның жанашыры ретінде сол бүкіл міндеттерді топтастырған этика және журналист стандарт. Ол жерде әр адамның еркін ақпарат алу құқығы, объективті ақпарат алу құқығы, шынайы ақпарат алу құқығы жаңа айтып президенттің өзі де айтты ғой, өткір әрі әділ болу керек деген. Сол дүниенің бәрі журналистік стандартта көрсетілген. Яғни жауапкершілік және қосымша жоғары деңгей. Осы уақытта бізде журналистік стандарт, журналистік этика дұрыс қалыптасады да, сөз бостандығы мынау дұрыс жағдайда, яғни объективті жағдайда дамиды. Ал жабайы түрде дамитын болса, ол әрине қоғамға қауіп төндіретін сөзсіз. Ұлт мүддесі дегенге байланысты кішкене толықтырып жіберейінші. Кеңес үкіметі кезінде журналистер ұлттық мүдделер туралы жазбады емес, жазды, бірақ ол газеттерге шықпайтын еді. Телевидение цензураның кесірінен болатын. Цензура, иә. Қатаң цензура болды. Компартияның қылышынан қан тамып тұрған кезде ұлттық мүдделер туралы іргелі ірі мәселелерді көтеру мүмкін болмады. Ал қазір мінекей Құдайға шүкір мемлекет басшысының соңғы сөздерінен де байқап жүрсіздер, ұлт мүддесі, ұлттық құндылықтар деген дүниелер жиі айтылып жатыр. Біз осы үлкен линия болып басталған идеологиялық үлкен әңгімені одан әрі жалғастырып тірілді беріміз керек. Сонда қазақтың қаншама жоғалтқан дүниелері туралы көбірек жазып ұлттың санасын көтеруге ерекше әсер ететін боламыз. Мынау әңгіме арасында сіздерді мынаны сұрағым келеді, сіз жаңа мен қозғайын деп тұрған тақырыптың шетін шығардыңыз. Мынау ақпарат құралдарында жазылатын негатив төңірегінде. Жасыратын жоқ, бұл күні әлеуметтік желіні я болмаса сайттарды ашып қарайтын болсақ, атты, құлатты, соқты, өлтірікпетті, зорлады, басқа да деген сияқты дүниелер бадырай бірінші бетінде тұрады. Жасыратын жоқ, оны да мойындаймыз. Негатив жақсы сатылады позитивке қарағанда. Жалған рейтинг қой. Ал енді кейде рейтингтік шкала дейтін дүние бар. Соған негізделе отырып, біз кейде бет бұрып жатамыз. Бірақ мұны өзгерту мүмкін бе?
Қалай позитивті біз трендке айналдыра аламыз? Қоғамның талғамын көтеру арқылы. Мысалға, фастфудты үнемі тамақ жеп жүрген адам, ол кәдімгі шынайы сорпаның немесе әдемі дайындалған үй тамағының қадіріне жетпей қалады. Тура сол секілді біз нашар ақпарат пен бұны Еуропада, Америкада бұқаралық медиа дейді. Сар жағал басылымдар, әртүрлі өсек-аяң бәрін бұқаралық медиа дейді. Және тап-таза, шынайы, объективті, сарапталған ақпаратты журналистика дейді. Екеуінің аражігін ажыратқан. Бізде әзірге бұл аралас келіп жатыр. Микс боп тұр. Бізде журналист дейді. Бір мақала жасса ол журналист, кликбейтпен айқайлатып, ойбайлатып, шақырып қойып, ішіне кірсең татитын сөзі жоқ бір жеңіл желпі ақпараттың өзін журналистика деп қабылдайды. Ол бұл медиа сауаттылықтың төменділігінен деп санаймын. Және кәсіби журналистиканың деңгейі көтерілген сайын бұл процесс негізі өз-өзінен регуляцияға түседі. Сондықтан осы жағына келген уақытта негатив көп дейтін болсақ, көрермендерге бәріне айтқым келеді. Жаңағыдай жалған әшен дақпырт айқайлап тұрған тақырыпты басып, сол сайтқа, сол сілтемеге көшкеніңіздің өзі оны қолдау білдіргенмен бірдей. Өйткені жалған рейтинг, жай атаққа, жай құр дақпыртқа құмар, кішкене ар жағы терең емес ниеттегі адамдардың әрекеті да ол. Яғни бізге ақпараттық сауаттылық керек дейсіз. Міндетті түрде. Және кәсіби журналистер өзінің қызметіне толық кіріскен уақытта, журналистикаға салмақты дүниемен келген уақытта, қарапайым халық шынайы салмақты сарабдал журналистиканы және жай ғана бұқаралық медианы сар жағал дүниені теңдей ажырататын болады. Максим мырза, расымен де бұның үлесі салмағы тым көп болса, ол да бір депрессиялық сезім сыйлайтын сияқты, айналаның барлығы солай болып жатқандай. Жақсы, шынына келсе олай емес қой? Жалпы мен бір сізге бір нәрсе айтайын. Психология магистрі болғаннан кейін мынандай бір эффект бар. Адам өзі сондай ақпаратты көп тұтынатын болса, айналада туындаған жақсы бір жаңалық немесе жақсы бір ақпаратқа сенбей қалады. Бұл мүмкін емес дейді. Өйткені ол бір апта бойы тек қана негатив ақпарат қабылдады. Содан кейін ол сенің жеке өміріңе де әсер ететін дүние. Сен бір жақсы жаңалыққа, жақсы дүниеге сенбей қалсаң, бұл мүмкін емес, менің өмірімде ештеңке жоқ, менің өмірім осындай болып өте бере ма деген жалпы депрессияға ұшырауы мүмкін, жаңа әріптесім дұрыс айтады, күйзелісте болады. Мәселе бұл жерде тағы бір нәрседе. Жалпы негатив пен елде болып жатқан кейбір мәселелер, проблемалық жалпы мәселелермен екеуін ажырату керек. Проблемалық мәселе бұл жаңа президент айтпақша әділ саралану керек. Иә, біз мына жерде осындай кемшін тұстарымыз бар, бұның шешу жолы осындай. Қоса кететін дүние мынау. Бізде кейде журналист әріптестеріміз проблемалық мәселені айта отырып, мысалға сол мәселенің шешіміне қандай әрекеттер жасалып жатыр, сол әрекеттер жасалып жатыр ма өзі? Қандай әрекет жасауға болатын еді деген материалда сондай бір анализ жоқ. Екі тарапты тең тыңдау мәселесі ғой. Тең тыңдау мәселе ол бейтараптылық, ол бір мәселе. Ал екінші мәселе бұл жаңағы сол мәселеге деген шешім жолын іздеу. Сол жолда жүрген азаматтармен пікірлесу. Сол мәселені материалда көрсету мәселесі өте маңызды. Өйткені бізде қазір бейтараптық ол жаңағы жақсы жақ, жаман жақ деген сияқты ғой. Бірақ жаман жақтың шешілу жағында ойласуымыз керек. Мен бір мысал ғана келтірейін. Менің жақсы әріптестерім болған Астана арнасында қайырымдылық бағдарлама. Мұқтаж азаматтар туралы материал жасайтын. Журналист ретінде функциясы сол азаматтарды көрсету экранда. Бірақ бұл кісілер одан әрі барды. Олар көрсетумен ғана тоқталмай, сол азаматтарға шынай өмірде қандай көмек жасай аламыз деген әрекет жасап, оны түсірмей жалпы сол азаматқа бағдарламадан тыс көмектесетін сол азаматтар. Міне, мен ойлаймын, журналистиканың функциясы осы. Көрсету ғана емес, шешіміз деу. Журналист ол жалпы қоғамға құлақ, тіл, көз болып жүрген азаматтар, сондықтан көз алдарында шешімде көп жағдайда көрініп тұрады. Сол шешімді көрсету білу өте маңызды. Сарапшы деңгейіне көшу керек. Мен Төле мырза, өзіңіз журналистиканың қазандағы айналып жүрген азамат ретінде сізден мынау жаңа әңгімен шетін шығардық қой, бейтараптылық деген. Бейтараптылық, одан кейін ақпаратты беруде эмоцияны азайту, сондай ақ екі жақты да бірдей тыңдау. Мысалы, әлеуметтік мәселеге барған кезде де, ол шешілмей жатыр, және де неге шешілмей жатыр, оның шешім жолдары бар ма, қашан шешіледі деген сияқты, екі жаққа да теңдей мүмкіндік беру мәселесі өте өзекті сияқты бұл күні. Енді ол жаңағы ақпаратты тұтынушы бар, сосын ақпаратты таратушы бар журналист мысалы. Біз енді жаңа осыған дейін айтылды, бәрі журналистер жүр қазір мысалы. Бір жүргізушінде журналист дейді, жаңағы күзетшінде журналист дейді, түсініп қоғамда кішкене ондай дұрыс болмай жатыр да. Сондықтан былай мына дәстүрлі журналистиканы президенттің өзінің айтқан нәрсесі, мынау сапалы ақпаратты, шынайы ақпаратты
бірінші тарату керек, соны көбейту керек, да? Осы тұрғыдан алғанда, мынау дәстүрлі классикалық журналистиканың орны ерекше. Қазір енді бізде ол газетке, мысалы, екпін сүріп айтқанда президенттің, өйткені ол газет деген институт қой, мысалы. Сол институтта істейтін адамдар ол біраз уақыттан кейін тарапшыға айналады жаңа біз деп отырған. Ол ақпаратты кәдімгі іздейді, ол сүзеді ақпаратты. Сөйтіп ол қоғамға таратар кезде, мысалы, шынайы ақпарат таратады, ол өзінің бір жағынан адамның артында ар-ұжданы тұру керек, иманы тұру керек, да? Біз сондай деңгейге келген кезде, мысалы, ақпараттар шынайыса. Ал енді қоғам болғаннан алағұлақ ол жағымсыз ақпаратты таратуға ешкім шектеу қоя алмай отыр ғой. Жаңа айтқанымыз сол алағұлалық, жаңа бейтараптылық, неше түрлі ақпараттың шығып кеткендігі. Мына Африканың кейбір елдерінде, мысалы, әлеуметтік желіге шығарда бір ай бұрын өтініш береді екен. Мен осы әлеуметтік желіге екі рет кірсем бола ма деп. Сосын билігі қарап, оларға рұқсат береді екен. Уганда деген елде. Мен соны көрген кезде бір жағынан ойға қалдым. Негізі кейбір елдер, мысалы, қоғамдағы ахуалды реттеу үшін сондай бір ақпаратты абайлап таратады да жаңағыдай. Жағымсыз ақпаратты жібермеу үшін әлеуметтік желілер жауып қойған, мысалы. Іргемізге Қытай, мысалы. Барсаңыз, Қытайда сіз емін-еркін кіре алмайсыз әлеуметтік желіге. Содан кейін қазір енді кеше президент айтты, лудомания, неше түрлі зорлық, зомбылық, мысалы, соның бәрі қоғамда жағымсыз жағы көп тарап жатыр да. Осы кезде мына дәстүрлі шынайы ақпарат шығу керек, сапалы ақпараттар. Ал оны шығаратын сол жаңағы журналистер. Бірақ сол журналистердің өзінің жаңағы сауаты қандай, өзінің деңгейі қандай. Мәселе, мысалы, осы жағына көбірек көңіл бөлуді. Еркіндігі қандай. Жаңа сөз бостандығы деп біз айтқан нәрсе, бейтараптылық, журналистің бір ұстанымы болу керек та, өзінің позициясы. Ол журналист ұлтшыл болса, мемлекетшіл болса, қазақшыл болса, өзінің ұлтына жанашыратын адам болса, ол шынайы ақпарат таратады, ол зерттейді ермейді, бір ай жүре ме. Ал енді жай адам болса, ол сенсация деген атағы деген шығарылады. Мәселе осында ғой. Сіз жақсы бір әңгімен ойға мінекей жетелеп отырсыз, себебі жақында масс-медиа туралы заңға қол қойды президент. Экранға беріп қойыңыздаршы, мен енді сұрақ қоя берейін. Сіздер экраннан беріңіздер, сіздер енді онымен таныссыздар, оны білесіздер, көрермен біле отырсын. Мына осы этика деген дүниеден шығады. Бақтың өз қызметін өз реттеу мақсатында заңда қоғамдық кәсіптік кеңестер құру көзделген. Бұл кеңестердің негізгі қызметі журналистердің әдеп кодексін әзірлеу мәселесі болып тұр. Енді журналистер қауымы бұны әзірлей ме? Бұл қалай болады екен? Және де бұл міндетті талап бола ма, және де бұл кодексті сақтау, сақтамау мәселесі қалай болады екен? Себебі жаңа айтып отырған мәселелердің дені сол әдеп кодексіне сай келмей қалып жатыр. Енді бұған байланысты мен нақты айтып өтейін. Жалпы әлемдік тәжірибеде журнализмде бұл бар. Бірқатар ірі мемлекеттерде, Америкада, Еуропаның кейбір мемлекеттерінде бұл бар. 2012 жылы бас редакторлар клубы, ол кезде клубымыздың президенті кенже болат Жолдыбай еді. Вот сол кісінің бастауымен біздер қостап журналистік этика туралы кодекс жазып шықтық. Ол кодексті бас редактор клубының мүшелері атсалысты, жан жақты жаңағы аяғына дейін жеткізіп, сосын Қазақстан журналистер одағының қолдауымен ол бекітілді. Күні бүгінге дейін мына іргелі порталдардың сайттарына кірсеңіздер, ол әлі тұр. Дей тұрғанмен заман қазір өзгеріп жатыр. Мына интернет дамып жатыр, блогерлер жан жақтан жаңағы жазып сызып жатыр дегендей, әлеуметтік желілерде не жазылмай жатыр деген. Сондықтан бұл мәселені енді жан жақты қарастырып, ғылыми тұрғыдан сараптау керек. Көрдіңіз бе? Жаңа осының алдындағы әңгімеде әріптестерім айтып кетті, вот сапалы журналистика болу керек деп. Ол болу үшін ол біздерге журналистерге байланысты. Ол қайдан келеді? Ол аспаннан түсе салмайды. Ол үшін салалық журналистиканы нақты дамытып, сараптамалық іргелі өте терең зерттелген материалдар жариялану керек. Қазіргі көрермендердің де оқырмандардың да тұшымы дамып кетті. Олар материалды жай қызық үшін оқымайды, оларға ең бастысы ақпарат керек. Және талданған, терең қамтылған, қаныққан сондай ақпарат қана керек, көрдіңіз бе? Сондай ақпарат болған жағдайда ол оқырманды да көрерменді де қызықтырады. Максим мырза, енді осы сұрақ және де сізге тағы бір сұрақты ілеспе қосайын. Мынау масс-медиа деп аясын кеңейтіп отырмыз ғой. Мұндағы мақсат, жалпы қазір әлеуметтік желі бар, блог бар, Telegram, Instagram, Facebook, енді аясы кеңейгеннен кейін біз бұны масс-медиа деп атап отырмыз ба? Осы төңірегінде де сұрайын сізден. Иә, негізі дұрыс айтып отырсыз. Жалпы шын айту керек, журналистика саласына көптеген қосымша ағымдар деп айтайыншы, ілімдер қосылып жатыр, шынын айту керек. Сондықтан біз соларды ескеріп, неге бұндай қадамға бардық? Өйткені ақпарат таратам дейтін сондай азаматтар журналистермен қатар өздеріне құқық сұра бастады. Олар да тең парламентке кіріп, мысалға біз парламентте сол журналистердің сұрағын жауап береміз ғой, олар да кіріп сол сұрақ қойғысы келеді.
біз олар чекте алмаймыз. Өткен олар ақпарат айдында сондай бір ойыншылардың бірегейі, біреуі деп белгіленіп отыр, пайда тауып отыр. Екінші жағынан, жаңа сіз айтып отырсыз, кеңестер, немесе журналистік этика. Менің түсінігімде кез келген сала, бұл журналистика ғана емес, жалпы кез келген саланы реттейтін сол саланың өкілдерінің өздері. Және сол саладағы беделді азаматтардың өздері. Бұған мемлекет араласпау керек, бұған шеттен басқа бір күштер араласпау керек. Өйткені бұл этика талаптарымен, бұл кодекс талаптарымен қызмет ететін, сол талаптарды орындай білетін, ертең орындайтын журналистердің өздері. Сондықтан мен ойлаймын, сала өкілдерінің өздері осы нәрсемен айналысса, ең жақсы нәтиже сонда болады. Дамыған елдердің бәрінде, кешіңіз, дамыған елдердің бәрінде сондай ғой. Мысалға, әр редакция өзіне жаңа кодекс жазып алады. Бірақ әрине барлығының ортақ стандарты, журналистік стандарттар жаңа объективтілік, бейтараптық, жаңа бірнеше қайнар көзді тексерілген қайнар көзді тексер қолдану деген секілді негізгі қазық болатын конституция секілді ережелер бар, ал қалған әр ұйым, әр редакция өзіне жазып алады. Сосын қалған бір кісі келсе, мысалға Америкада бар күдікшіл редакторлар қауымдастығы деген жаңа бәрінен секем алатын, олар да бір ортақ сол ұйымдарға қатысты бір кодекстер қабылдайды. Яғни Максим Мырза өте дұрыс айтып отыр, мемлекет қатты бұны жөндеуді қолына алса, нәзік дүниені құртып алады. Бұл өте нәзік дүние. Бұл ішкі адамгершілік, этикалық, кәсіби деген бірнеше қатпарлы, бірақ өте нәзік дүниелерден өрілген дүние де. Сондықтан бұл жерде мемлекет жаңа заңды қабылдап берді, конституция бар, дүниежүзіндегі жаңа адам декларациясы, адам құқығы жөнінде декларация бар. Бітті, қалғанын әр редакция өзінше қабылдап, соны ұстануға тырысса, және сол арқылы өзінің беделін, абыройын көтеретін болса, міне өзінің бұны өзіндік регуляция деп айтады, өзін өзі басқарудың бір типіне айналады. Енді білеміз бе? Журналистикада великийлер көп қой. Ертең осы кодекс, журналистика кодексіне келген кезде аққу шортан қамшайын болып кетпейміз бе? Жоқ, мынау әлемдегі алпауыт мысалы газеттер бар ғой, мысалы мен солардың біразында болдым, Washington Post, New York Times сияқты, сол редакциясына барып тұрып көрдім Америкаға барғанда. Оларда мына әдепке қатысты бір арнайы адам бар, маман. Ол әдеп уәкілі деп аталуы мүмкін, және әдеп редакторы деп мүмкін, жаңағы кодекс бойынша. Ол сол өзі басылымға жауап береді. Алма ханым дұрыс айтып отыр, ол New York Times-тікі басқаға жүрмейді да, өздерінікі ғана. Бұлар кәдімгідей соны ұстанады, қызметке қабылдаған кезде кәдімгі ант береді, осы әдеп кодексін біз ұстанамыз, осы жерде қызмет істеген уақытымда мен шығармауға, осы құпияны жарияламауға, сосын әдеп сақтауға деп көрдім. Ондай мүмкіндік жоқ. Еңбек шартында да көрсетілді. Жоқ, әдеп деген ол мысалы қарасаңыз, ол бір жағынан адамның ішкі әдебі ғой. Одан кейін жаңағы редакцияның әдебі. Айтып тұрғанымыз сол. Яғни бір қалыптасқан бір сондай тәжірибелерді бізге қарау керек та. Қазір енді бізде ешқандай бір нақты ортақ әдеп жоқ та, әдеп кодексі. Оны біз айтып отырмын, Мұратбайға жаздық дейді. Сол жазған кезде бәріміз де атсалысып соған өзіміздің ұсынысымызды бергенбіз. Редактор араласпасын, өзінің журналист шындықты жазса, редактор аузын бумасын деген сияқты әңгімелер айтылған. Бірақ көрдіңіз бе, бұл жерде адамға байланысты. Кей адам жаңағыдай бір қиямпрос, бір басқа ақпарат таратқысы келіп тұрады да, ал кей адамның табиғаты шынайы ақпаратты, жақсы ақпаратты жағымды таратқысы келіп тұрады. Сондықтан бұл жерде жаңағыдай шетелдің үздік тәжірибелерін алу керек. Мысалы Америкада журналистердің құқығын қорғайтын халықаралық ұйым бар. Сол ұйымда бір орыстың әйелі басшы екен, 10 шақты жыл мен барғанда сол кісімен таныстым. Мына Орта Азияның бүкіл заңдарын жатқа біледі. Сол әдеп бойынша жаңағы не оқи деген лекциялар. Мысалы сондай адамдарды шақырсақ, әдеп деген не нәрсе? Ол Американың қоғамы басқа, біздің қоғам басқа. Сондықтан менталитет басқа. Иә, менталитет басқа. Осы екі қоғамдағы бақты салыстырып отырып, мысалы сондай бір жақсы нәрселерді үйренсек, бізге өзімізге де жазуға болады. Сол негізі жазып шығатын адамдар да бар. Біз анау масс-медиа туралы заңға енді атсалыстық шамамыз келгенше. Бірақ сол заңның ішінде де мысалы айтылды жалпылама, бірақ нақты бір нормалар болса, журналист қорғайтын құқықты тетіктер сияқты, өз ойым сол. Енді бізде 5 минут уақыт қалыпты, мен сіздердің назарларыңызды сауалнамаға бұрғым келеді. Бүгін біз хабар арнасының 500 000 оқырманы бар Инстаграмда. Сол беріңіздерші сауалды, сауалнаманы. Журналист қандай болу керек деп те сұрап көрдік. Және 4-1 нұсқасын ұсындық. 19% шыншыл, 7% бейтарап, 40% жан-жақты. Аталғанның бәрі дейтін 34. Енді аталғанның барлығы бұл журналистке керек дүние. Енді мен сіздердің жаңағы салалы журналистке керек деген дүниені ауыздарыңыздан көп естідім. Жалпы біз қазір журналистерді қалай оқытып жатырмыз? Салалы бағытқа бара алдық па? Себебі мысалы біздің Толқын Мұратбайға өзіңіз білесіз, журналистке келген кезде бір күн қосшының сыртындағы бір әлеуметтік мәселені түсіріп көреміз, аяғымыз балшық-балшық болып, соны сүртіп аламыз, ертеңгі күні парламентке кетеміз мысалға. Бұған байланысты нақты жауап бар. Евразия ұлттық университетінің журналистика және саясат факультетінде салалы журналистика бойынша спорт журналистикасы деген арнайы оқу бағдарламасы іске қосылып, биыл 12 баламыз соны бітіріп шықты. Алғашқы түлегі. Алғашқы түлегі. Неге биыл түледі.
болашақта бұны одан әр жетілдірі бір ойда бар. Енді бұны мен неліктен бұған екпін түсіріп тұрым. Қараңыз, мысал үшін ауыл шаруашылығы мәселесі туралы кезген адам жазылмайды. Сол салаға маманданған. Құқық тақырыбына екінің бір жазылмайды. Соны білетін заңды әбден жан-жақты оқыған, тереңмен келген сондай адамдар ғана оқиды. Сондықтан әркім бір-бірінің огородына түспей, өзінің саласы бойынша мықты журналистер шығатын болса, салалық журналистика дамиды. Және оның өзінің белгілі бір аудиториясы пайда болады. Көрдіңіз бе? Бұл жерде редакцияда үлкен болу керек сияқты ғой, салалық бір маманды құқық, я болмаса сіз айтып отырғанда ауыл шаруашылығына бейімдеу үшін. Олай мүмкін емес. Мысалы шетелде барсаңыз бір ұяшықтар тұрады да, мысалы баспасаңыз газеттер шығады. Сол газеттерде салалық жаңа газеттер, журналдар. Ол жаңа біреу егіншінікі, біреу диқаншынікі, біреу мұғалімдікі деген сияқты, біреу ашшылық. Оларда ашшылық, қоғамдағы ашшылыққа қатысты көп деген Алмаханым біледі, бар жоқ мысалы. Көп деген газет журналдар шығарады да, олардың сұранысына қажетті ақпарат сол жерде бәрі. Ол енді басқа біздің жағдайда? Ал бізде енді салалық журналистика дегенде мен өзім жалпы сөйтіп сала-салаға бөліп оқытқанда өзім қоштамаймын. Неге? Өйткені мен мысалы ауыл шаруашылығының тақырыбында жаздым, саясатты да жазып жүрмін, экономиканы да жазып жүрмін, әлеуметті жазып жүрмін. Журналистиканың сізде багаж бар ғой, бәлен бай жылғы мәселе. Журналистиканың әмбебап болу керек сияқты мен. Сіз секілді емес қой барлығы. Журналистиканың әмбебап болу керек те, жаңағыдай егінге барып келіп, ол жаңа парламентке де барып, үкіметтен де шенеуніктерді сынап, әдепті де біліп, меніңше журналист деген. Ол маман әртүрлі ғылымдар докторы болатын сияқты, анадан кішкене біледі, анадан кішкене біледі, анадан кішкене біледі. Негізі базалық журналистиканың стандартын бәрін сақтағаннан кейін оның келесі кезеңі салалық журналистика. Бізге оған қатысты мысалы экологиялық басылымдар болды кезінде қайтадан жабылып қалды, медициналық басылымдар болды жабылып қалды. Не үшін өміршең емес? Өйткені олар бәсекеге қабілетті болатын тетіктерді, тәуелсіз өз-өзін қаржыландыру дүниелерін таба алмады ол кезде. Қазір қайтадан талпыныс болып жатыр. Салалық журналистика байланысымен екі үлкен сұхбат бергенмін. Жалпы салалық журналистика дамуы үшін мамандар даярлану керек, жаңа Мұратбек айтып өткендей, маманмен қоса сұраныс туу керек, сосын жаңа бағана айтып өткендей, ақпараттық гигиена, ақпараттық стандартқа байланысты қоғамның талғамы өссе, салалық журналистика міндетті түрде керек. Мен Франциядағы Le Point журналында редакциясында болғанда тек шарап туралы жазатын 5 журналистім бар деді. Бір журналда шарап туралы жазатын 5 журналист. Өйткені шарап олардың өздерінің ұлттық менталитетіне сай. Бізде қымыз туралы тек қана жазатын бүкіл Қазақстаннан бір журналист таба аламыз ба? Ғарыштан бірінші бізден шыққан дейміз, ғарыш туралы ғана жазатын бір журналист таба аламыз ба? Ұлттық біздің дастархан туралы жазатын, ұлттық аспаптар туралы жазатын, бүгеші есін білетін, соның спецификасын білетін мамандар, сарапшылық деңгейге көшкен журналист бар ма? Ол басылым болмай ақ қойсын, бірақ салалық журналист болып дәрежесінде сондай мамандарды даярламасақ, біздің журналистикамыз бәрібір де белгілі бір дәрежеге келген тоқтап қалады деп ойлаймын. Түсінікті. Бізде бір жарым минут қалыпты, бір минут Максим мырза сіздікі. Жалпы салалық журналистика мәселесі өте маңызды. Неге? Өйткені оны біз коронавирустың кезінде көрдік. Кезде біз бәріміз вирусолог болып кеттік, бірақ шынайы вирусологтар, шынайы сол мамандардың ақпараты біреудің өмірін сақтауға әсер еткен болар. Жалпы мен ол кезде ақпарат министрлігінде істегенде біз салалық журналистикаға арнайы бағдарлама ашқанбыз. 7 университетпен келісімсөз жүргізіп, сол әр салада, медицина саласында, жаңағы экономика саласында, саясат мәселесін көп жазатын журналистерге арналған курстар өтетін болған. Қазір ол жағдай қандай екенін білмеймін. Бұл не үшін маңызды? Біз осы бертінде ғана шығар, оған дейін мамандардың айтқан сөзіне құлақ аспайтын ел болмай қалдық. Мамандарды тыңдамайтын ел болып қалдық. Өйткені кез келген адам айтса, осыған сеніп, жаңағы осының ақпараты рас қой деп кете берген болғаннан кейін, біз көп келеңсіз жағдайға орнып қалдық. Мен ойлаймын, журналист өзінің сүйікті тақырыбына жазу керек. Түсінікті. Енді бізде уақыт аяқталыпты. Мынау бағдарламаның соңында ұмытып кетпей тұрған кезде берейін. Мынау кішігірім қос үйден құр шықпа дейді ғой. Мынау гүлдеріңізді бердік жеңешелеріңізге, өздеріңізге де бердік. Мынау ішінде тек қана футболка. Мынау депутаттарға беріп жатқан кезде арнайы көрсетеміз осылай. Рахмет сіздерге. Уақыт тауып келгендеріңізге алғыс білдіреміз. Құрметті хандар мен мырзалар. Енді бұл кісі менің ғылыми жетекшім болған. Біз эпистолярлық жанрдағы ұлттық мүдде Әлихан Бөкейханұлының шығармаларының негізінде деген бір дипломдық жұмыс жаздық, диссертация. Сол кездегі бір жақсы сөз ұлтқа қызмет білімнен емес мінезден дейді. Құрметті көрермен, сөз соңында бұқаралық ақпарат құралдары саласында жүрген барша әріптесті кәсіби мерекелерімен құттықтаймыз. Мадақ, марапат үшін емес, ұлтқа қызмет ең басты іс екенін бір. Бүгінге осы, мен Айбек Қосан сіздерді күнделікті талқыда күтемін. Аман болыңыздар.